Сағынамыз жыл өткен сайын біздер, толқын жуып қаншама шайылды іздер. Бұл күндері Семейге келген адам ең алдымен елеңдеп қайымды іздер. Іздемеске бола ма бұл ағаны, бар Семейді жек алған ғұламаны. Қайым десе кең дала дүбір салып, құлағыңа келеді бұлақ әні. Бірде шарт жұрт, ал бірде жарқын күліп, шартарапқа қиялын талпындырып, тарих кенін қазады тыным алмай, ауыр жүкті мойнына артып жүріп. Үңілгеннің өткенге көзі жетпек, надан болсаң күндерге сөзің өтпек. Академия бір өзі Семейдегі, өзі музей, өзі архив, өзі мектеп. Құмар емес тойларға, жиындарға, салады атын үнемі қиындарға. Отырып ақ Семейде оймен шарлап, көз жіберер Абайша қиырларға. Оңай дейсің азапты ғұмыр кімге, тұңғиыққа құлайсың сүріндің бе? Түрменің де біраз жыл тұрғыны боп, көріп қайтқан аязын Сібірдің де. Дауылынан жаланың ықтамаған, білімімен талайды жыққан ағам, бар Семейді тапсырып ие бол деп, аманаттап кеткендей Мұхтар оған. Екі қылмай айтқанын пайғамбардың, отыр бәрін тындырып ойға алғанның, қылдан тайып көрген жоқ табаны бір, қара жолдың үстінде тайған дәркім. Саяқ жүрер құландай болған запы, кездері көп сан соғып қалған қапы, көкірегінде қаттаулы жатқандай бір, келешекке жолдайтын арман хаты.